Елін сүйген Елбасы. Мақсаты: білімділік. Оқушыларға Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өмірі мен шығармашылыққа толы атқарылған істері туралы мәліметтер беру. Дамытушылық: оқушыларға президенттің ел үшін жасаған істерін үлгі өнеге ету. Тәрбиелік: оқушыларды өз отанын, халқын сүйетін азамат болып өсуге, патриоттық сезімге тәрбиелеу. Тәуелсіздікті елге сыйлады, бейбітшілікті қалады, орындалу арманы халқымызда жарлы. Осының бәрі, әрине, Елбасының арқасы. Елбасымыз жолдайды, халқы оны қолдайды, ешқашан да орынсыз шешімдері болмайды. Қалың жұртым, қазағым, мақтан бүгін, жан сырыңды жайып сап ақтар бүгін. Мерейлі істе мерекең болсын құтты, сан ғасырлар жалғасып тапқан. Халқы оны қолдайды, ешқашан да орынсыз шешімдері болмайды. Алдағы аман бол, сәулеңді шаш төңірекке, жалғасыңа жарас.